Сәлеметсіздер ме, құрметті сарапшылар. Менің сіздерге ұсынып отырған элективті курсымның тақырыбы «Мен әлемді танимын» деп аталады. Қазіргі таңда YouTube әлеметтік желісінде әлем елдерін танып білуге арналған қазақша бейне жазбалардың контенті өте аз. Сондықтан да бұл элективті курс барысында оқушылар информатика және география пәндерінен алған білімдерін бір-бірімен ұштастыра отырып, әлем елдері туралы ақпаратты іздеп, талдап, саралап, жіктеп, 5-7 минутқа арналған бейне жазба дайындап, сол жұмыстарын YouTube әлеуметтік желісінде бөлісе отырып, қазақша контентті дамытуға өз үлестерін қосады. Бұл элективті курстың мақсаты YouTube әлеуметтік желісінде географиядан қазақша контентті дамыту. Курстың мазмұны оқушылардың АКТ құралдарымен жұмыс жасау дағдыларын арттыра отырып, сонымен қатар танымдық, зияткерлік, ақпараттық мәдени қабілеттерін арттыруға және география пәніне деген қызығушылықтарын дамытуға бағытталған. Осы курс барысында оқушылардың бейне жазбаларын жасау үшін біз командамызбен өз алдымызға жоспар түздік. Жоспар бойынша ең алдымен мемлекеттің географиялық орналасуына тоқталады. Географиялық орналасу туралы айтқан кезде сол мемлекеттің жалпы жер ауданын көрсете отырып, атлас картадағы шекаралас елдерін бейнелеп көрсетеді. Екінші жоспар бойынша екінші климатына тоқталады. Климатына тоқталған кезде сол мемлекеттегі қысқы жазғы орташа температуралары және жылдық орташа жауын шашын мөлшеріне тоқталады. Келесі жер бедеріне тоқталады. Жер бедері туралы айтқан кезде сол елдің аумағындағы ірі таулары, жазықтары туралы ақпарат беріп өтеді. Мемлекеттің демографиясы тарауына тоқталған кезде демографияда сол елдің ұлттық құрамы, халық саны, діни құрамы, тілдік құрамына жеке-жеке тоқталып өтеді. Келесі экономикасы. Экономикада балалар экспорт және импорт деп екі салаға бөліп қарастырады. Яғни мемлекеттің экспортқа шығаратын өнімдеріменен өзге елден алатын өнімдерін суреттер арқылы түсіндіріп өтеді. Бұл бейне жазба құрастырудағы бір ерекшелік әрбір елдің Қазақстанмен байланысын атап өтеді. Яғни сол мемлекеттің Қазақстанмен қандай да бір келісім шарты бар ма, қай кезде қандай іс-шаралар атқарылып жатыр, осы ақпараттар туралы айтылып өтеді. Және соңында сол мемлекет туралы 3-4 қызықты деректерді келтіре отырып бейне жазбаларын аяқтайды. Жалпы бұл элективті курс 2019-2020 оқу жылының екінші жарты жылдығынан бастап жүргізіліп келеді. Қазіргі таңға дейін YouTube әлеуметтік желісінен өзіміздің каналымыз ашылып, сол каналға Евразия құрлығындағы 15 мемлекет туралы бейне жазбамыз жүктелді. Дәл қазіргі таңда біз әлі де сол Евразия құрлығының мемлекеттерімен жұмыс жасау үстіндеміз. Сонымен қатар Instagram әлеуметтік желісінен де парақшамыз ашылып, әлем елдерін қазақша таныту жұмыстары жүргізілуде. Назарларыңызға рахмет.